Жыл басынан бері 7000-нан астам адам жүргізуші куәлігінен айырылды. Оған көлік иелерінің жол ережесін өрескел бұзуы себеп болған. Басын көпшілігі көлікті мас күйінде тізгіндеп, оқиға орнынан қашып кеткендер. Қарама-қарсы беттегі жолға шығып кететіндер де аз емес. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, өткен жылдың дәл осы кезеңінде 12000-нан астам адамға көлік жүргізу құқығынан айыру жазасы қолданылған.